Латын әліпбиіне көшу өзге мемлекеттермен қарым-қатынасты бекіте түседі. Себебі әлемнің 80% яки 4 миллиардтан астам халық бүгінде осы жазу түрін қолданады. Сол себепті латын әліпбиіне көшу елімізге оң өзгерістер алып келеді. Зиялы қауым өкілдері, жазушылар және филологтар дәл осындай пікір білдіруде. Қазір жаһандану заманында қазақ қарсы тұрар оған кішкентай халықпыз, мәселен санымыз аз дегенім ғой, оған қарсы тұрар қауқар бізде жоқтыңға жоқ былайша айтқанда. Иә, сондықтан осы жаһандануға икемделуіміз керек. Сол икемделудің бір жолы осы латын қарпіне қазақ алфавитін көшіру деп есептейміз. Иә,